Assalamu alaykum qazaq eli. Ақтау қаласы, Маңғыстау облысы. Менің әбетім бітсін, сосын кіресіз. 23 мамыр 2022 жыл. Осыдан бір апта бұрын келіп кеткен едім. Бір видео түсіріп көріп қалып. Назарбаевтың суретін көріп, ағайындар, біле беріңіздер, Қазақстанды кім осы күнге дейін басқарып келгені. Тоқаев ол жай ғана былайша айтқан номинал. Пешка ешкім емес та. 3 жыл бойы басқарып келген адам ол ешкім емес, ілініп тұрған осы Назарбаевтен басқарып жүрген. Әлімге дейін осы ерінбей келдім түсіруге. Назарбаевтың суретін үй ішін ілініп тұр апа. Апа. Кешіріңіз, неге Назарбаевтың суреті ілініп тұр? Сонда Тоқаев, сізде мойындайсыз, сонда ешкім емес екен. Сіз мемлекеттік мекемеге келгесін ресми сұраңыз біріншіден. Жоқ. Екіншіден, халыққа қызмет қылатын орын ба? Болды, мен сол халықтың бір бөлігімін. Сіз қандай да бір мекеменің ішіне келіп, бүйтіп видеоға түсіру үшін адамнан рұқсат сұрамаймын. Халыққа қызмет қылатын жер. Менің қазір уақытым, түсіндіңіз ба? Көрдіңіздер, жауап сұрады. Жауап бермейді. Әлімге де ілініп тұр шалдың суреті. Тоқаев, саған түкіргені бар, сенің қызметкерлерің астындағы, қол астындағы. Сен ешкім емес екенін қызметкерлерің мойындайды. Әлімге дейін Назарбаев біздің піріміз, Назарбаев біздің патшамыз, біздің елбасымыз деп Назарбаевтың суреті ілініп тұр.